Халықаралық музей күніне орай отан алдындағы борышын өтеп жатқан 60-қа жуық матрос әскери мұражайға барды. Әскери теңіз күштерінің бүгінге дейінгі дамуы жайлы мол мағлұмат алды. Құнды әскери жәдігерлерді көріп, олардың тарихымен танысты. Әскери теңіз күштерінің тарихы 1993 жылдың 2 сәуірінен басталады. Бұл әскер түрі Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен құрылған. Теңіз әскерлерінің басты міндеті шекарашылармен бірге отырып, Каспий теңізінің Қазақстанға тиесілі аумағын күзету, дейді мамандар.